Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Мен бүгін сіздерге ұсынып отырған кітабым қыздарға арналған энциклопедия. Алматы Аруна баспасы 2013 жылы жарық көрген кітап. Бұл энциклопедия біздің жас қыздарымызға, гүлдей құлпырып келе жатқан жасөспірім қыздарымызға арналған танымдық құнды кітаптардың бірі болып саналатын қолымыздағы кітап жаңа жетіліп келе жатқан бой жеткендеріміздің өмірдегі талай сұрақтарға жауап беретін сырласы, құрбысы, ақылшысы бола алатын кітаптардың бірі деп ойлаймын. Өздеріңіз білетіндей, қазақ халқы қыз баланы ертеден ерекше мәпелеп өсірген. Бой жеткен бала кезінен бастап әдептілік пен ізгілікке баулыған. Яғни бұл кітап 7 тараудан тұрады. Бірінші тарау денсаулық зор байлық. Бұнда жеке басты тазалығы, бет күтімі, көз, қол күтімі, тырнақ күтімі, және де спорт денсаулық кепілі, және осыған бірінші тарауда пайдалы кеңестер берілген болатын. Екінші тарауымыз бізде тәннің саулығы, жанның саулығы. Бұнда тазалық негізі басты себеп болады. Үшінші тарау бізде әшекей қыз. Бұнда сән әлеміне саяхат, өз имиджінді қалыптастыра біл, әтір, қыздарға шарф байлау өнері, қыздың көркі, шаш дегенде бірінші тарауда да айтып кеткенде, бұнда да шаштың күтімі, макияж жасаудың құпиясы, киім кешекті күту жолдары осы үшінші тарауда айтылып кеткенде. Төртінші тарауымыз дарынды дамыт. Бұнда жаңа технология, әлеуметтік желілердің пайдасы мен зияны, этика нені үйретеді, және қыздарға арналған заманауи мамандықтың түрлері осында айтып кеткенде. Бесінші тараудың үйренгенін өзіне жақсы. Бұнда қолөнер шеберханасы, берекелі дастархан, гүлдер әлеміне және үй шаруасындағы пайдалы кеңестер берілген болатын. Алтыншы тарау махаббат күнделігі және кеңестер, қарым-қатынас психологиясы, ата-анасымен қарым-қатынас қалай, жалқаулықты қалай жеңуге болады. Келесі бізде тағы да бұнда осы алтыншы тарауда өзіңді байқап көр деген тест берілген болатын. Ақылдың көзі, дананың көзі, ырымдар мен тыйымдар осы алтыншы тарауда кеңес, пайдалы кеңестер осында берілген болатын. Жетінші соңғы бізде тарау көңіл серт. Бұнда болжай білесің бе, бал ашу түрлері, жұлдыз жорамал деген не, түс жору қандай сіздер түс көресіздер, осы түс жорай аласыздар осы кітапты алып. Өзің туралы мағлұмат. Бұнда анкета, бізде қыздар мектепте оқып жүргенде өздеріне анкета ұстайды. Сол анкетада міне осындай сұрақтар бар. Кітаптың ішінде, энциклопедияда сұрақтар берілген. Аты жөні, туып өскен жері, жұлдызың қандай деген секілді, қандай түсті жақсы көресің. Қосымша бұнда қандай әшекейлерді тағасың, қандай тағамды дәмді пісіресің, сүйікті жазушың және шығармаң, сүйікті киноң деген секілді. Мінекей осындай анкетада сұрақтар берілген болатын. Ең соңғы сөз соңында айта кеткім келеді. Қолда бардың қадірін біл, елге еліктеме, өзіңді таны, сана сезімді жетілдір, сонда әркез ойлаған мақсатына, қойған мақсатына іске асырып, арманына қол жеткізесің деген келеді. Міне осындай бүгінгі сіздерге кітапты сіздерге ұсынып отырмын. Сау, саламатты болыңыздар.